совершенствования профессионального мастерства WorldSkills Казахстан. Қабілет немесе дағдылар адамдарды және олардың қоғамын қалыптастырады. Сантехниктер, электриктер, машинистер, механиктер, аспаздар, компьютер техниктері, дәнекерлеушілер, дизайнерлер және басқа да көптеген қажетті білікті мамандар өз қолымен әлемді күннен күнге жақсартуда. 1950 жылы Испанияда алғашқы WorldSkills кәсіптік техникалық байқауы өтті. Ол жұмысшы мамандықтардың мәртебесін көтеру және екінші дүниежүзілік соғыстан кейін мемлекетте білікті мамандарға деген сұраныс жоғары деңгейде болуына байланысты өткізілді. Кәсіптік білімнің тиімді жүйесін құруға мүмкіндік туғызды. Аталған идея авторы Хосе Антонио Элола Оласо болды. Бүгінгі таңда 70-ден астам мүше елдер мен аймақтар әлем бойынша инновациялық және тұрақты әрекеттерді құруға бағытталған жобалар мен бастамалармен байланыстыру арқылы өз үлесін қосады. WorldSkills бұл жай ғана бәсекелестік емес, бұл қозғалыс. WorldSkills дағдыларды жетілдіруге және дамытуға арналған жаһандық алаң 6 негізгі салада жұмыс істейді. Біліктілікті арттыру, кәсіби өсу, дағдылар конкурсы, білім беру және кәсіби дайындық, халықаралық ынтымақтастық және даму, ғылыми зерттеулер. WorldSkills ұлттық және жаһандық деңгейде үздіксіз қызмет ететін дағдыларды жетілдіру мен дамытудың әлемдік орталығы. WorldSkills ұлттық және жаһандық деңгейде үздіксіз қызмет ететін дағдыларды жетілдіру мен дамытудың әлемдік орталығы. WorldSkills білікті мамандардың беделі мен танылуын арттырады. Бұл дағдылардың экономикалық өсу мен жеке табысқа жету үшін қаншалықты маңызды екенін көрсетеді. WorldSkills жаһандық біліктілікті арттыру және дамыту орталығы. 2014 жылы Қазақстан WorldSkills International 2015 жылы алғаш рет өткен WorldSkills қозғалысына Маңғыстау облысынан 2 құзыреттілік бойынша 2 студент қатысты. Жыл сайын қатысушылар саны артты. Студенттер арасында өткізілген WorldSkills қозғалысына педагогтердің кәсіби сала 35 құзыреттілік бойынша 72 педагог қатысып, 17 жүлделі орын иеленді. Маңғыстау облысы аспаз ісі, кондитер ісі, наубайшы ісі, мейрамханалық қызмет көрсету, қонақ үй әкімшісі, киім үлгілеу құзыреттілігі бойынша алдыңғы қатарда. Сондықтан да республикалық конкурстың осы құзыреттіліктер бойынша бөлімдері Маңғыстау төрінде өткізілгелі отыр. Сәттілік тілейміз. Шабытын оятып, еңбекке, өнерге, білімге шақырып, бала жылы бақыттың бастауы, жиналды жыл ошағыңды жастар. Аспазшы деген, тербекші деген мамандықтар бар, мейірбике деген, шаштараз деген, сынақшы деген де бар, мұғалім деген, наубайшы деген, мағлұм деген де бар. Қайсысын айды таңдап алыңдар. We just stay forward, never give up. Pick your knowledge, our goals have a purpose. Never give up, the students of our college. Stay forward, never give up. Pick your knowledge, our goals have a purpose. Never give up, the students of our college life. My life. We just stay forward, never give up. Pick your knowledge, our goals have a purpose. Never give up, the students of our college. Stay forward, never give up. Pick your knowledge, our goals have a purpose. Never give up, the students of our college life. My life. Добрый день, уважаемые гости! Бүгінгі техникалық кәсіптік білім беру ұйымдары
жоғары педагогтар арасындағы республикалық кәсіби шеберлік байқауының ашылу салтанатына қош келдіңіздер. Мы рады, что праздник открытия республиканского конкурса профессионального мастерства. Ақтөбе сервис колледжі. Келесі қошеметтеріңіз Шалқар аграрлық техникалық колледжіне болсын. Ортамыздан тұрып қойып, көрініп қойып. Ыстығылмастарыңыз. Алматы қаласынан келген қатысушыларға қош жемет. Алматы сервистік техникалық қызмет көрсету колледжі. Келесі қошеметтеріңіз туризм және қонақжайлылық индустриясы колледжіне болсын. Барым ортамызда тұрып қойып орнымыздан. Алматы сән және дизайн колледжі. Және де Әділет колледжі. Барма, қошеметтеріңіз. Және сервис колледжі. Сарыкөл агробизнес және құқық колледжі. Қызылорда облысынан келген қатысушыларға тағы да бір сәлем. Қазалы аграрлы техникалық колледжі. Келесі қошеметтеріңіз Қызылорда қызмет көрсету және сервис колледжіне болсын. Абылай хан атындағы жоғары колледжі. Қошеметтеріңіз. Ендігі кезекте Маңғыстау облысының қатысушыларына қошеметтеріңіз. Маңғыстау туризм колледжі. Қарақия кәсіптік колледжі. Келесі қатысушыларымыз Павлодар облысынан келген екен. Павлодар қызмет көрсету саласы колледжі. Павлодар сервис және тамақтану колледжі. Түркістан облысынан келген қатысушыларға жалынды сәлем. Түркістан жоғары көпсалалы қолөнер колледжі. Қошеметтер. Жалғыз Ақмаржан қала, қонақжай қала. Осы бірнеше күн осы Ақтау қаласында, Маңғыстау облысында өздеріңіздің уақыттарыңызды көңілді, тиімді өткізесіздер, жаңа таныстар, жаңа достар жинайсыздар деп сенемін. Практический этап конкурса проводится по следующим компетенциям. Поварское дело. Аспаздық іс.
пекарное дело, наубайшы ісі, кондитерское дело, кондитерлік іс, ресторанное дело, мейрамхана ісі, администрирование отеля, қонағы әкімшілігі, а также дизайн одежды. киім үлгілеу дизайнері. Ал біздің қатысушылардың жұмысын Қазақстанның түкпір-түкпір Колледжа индустрии, сертифицированный эксперт по компетенции ресторанный сервис Россия, город Томск. қошеметтеріңіз. Жақын арада ортамызда болғаны. Жексенбаева Наталья Николаевна. Поаплодируем, дорогие друзья, поприветствуем. Мастер сервиса города Шымкент. Главный эксперт Республики Казахстан по компетенции ресторанное дело. Қошеметтеріңіз. Пучкова Лариса Петровна. Қарағанды. Давайте поприветствуем еще раз Шпекова Камжат Салимовна. Мастер производственного обучения колледжа индустрии питания и Шакинова Насыргүл Жангелдіқызы. Орал қаласы сервис және жаңа технологиялар. Я вам завидую в вашей республике, что у вас есть такой прекрасный чемпионат. Чемпионат профессионалов. Это гордость, что я первая россиянка, которая здесь, на вашем празднике. Я хочу выразить благодарность. Я знаю этого человека с 2018 года. Мы с ним познакомились в Москве, прям как в фильме. Мирсат Альденович. И большое аплодисменты за то, что он идейный вдохновитель такого движения. Я уверена, что это движение распространится не только на Казахстан, но и на весь мир. Постепенно, вот уже Россия здесь, и это нужно воплотить в дело. Это очень круто. Вы крутые, вот по-другому не могу сказать, что среди профессионалов проводить чемпионат. Это ведь обмен опытом, это обмен традициями, это новые знакомства, это развитие профессиональных навыков и среди профессионалов. Это дорогого стоит. Еще большая благодарность колледжу туризма города Актау и господину директору этого колледжа. Честно скажу, можно я прочитаю, потому что немножко волнуюсь. Помогите мне, пожалуйста. Я на площадке, знаете, как участник. Помогите мне, директор, господин директор зовут Мзилбек. Я сейчас скажу. Мурмасынович. Вот. Я вас вижу. Вам огромное спасибо, что вы меня пригласили уже в этом году на чемпионат воочию. Вам благодарность за всему коллективу, за теплый прием, за радушие. Я такого гостеприимства никогда не испытывала. Вы молодцы, я вас поздравляю. Участникам удачи и приобретения новых навыков, опытов, и увезите с собой каждый свою победу. Все, всем удачи! Apay
айтып кеткендей, мындай кезде тек қана жүректен шыққан шынайы сөздерді жолдауға болады. 2015 жылы WorldSkills Қазақстан құрамасына Маңғыстау облысы ең алғаш енген кезде тек қана 2 ғана құзыреттілікпен қатысқан болатын. Соның бірі қызмет көрсету саласы бойынша аспаз ісі болатын. Содан бері уақытта аспаз ісі, кондитер ісі, наубайшы, мейрамхана істері бойынша көптеген қатысушылар дайындап, қазір үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Жалпы осы 2015 жылдан бері WorldSkills чемпионатына қатысушылар дайындап жүрген сарапшы ретінде осы конкурстың жалпы Маңғыстау облысында өтіп жатқанына өте қуаныштымын. Былтыр 21 жылы ерекше бір форматта, онлайн форматта өткен болатын. Қызықты да, кішкене қиыншылықтар да болды. Бірақ дегенмен осы аспазшы бойынша 18 аймақтан қатысып, қызығушылық арттырып, қазіргі кезде тек қана қызығушылық емес, сонымен бірге бәсекелестік те көбейді. Былтыр соны біз өте абыроймен, жауапкершілікпен атқарып шықтық. Сол үшін қазіргі кезде қатысушылар да отыр. Сол үшін рахмет айтқым келеді сіздерге, қатысушыларға. Біз Маңғыстау туризм колледжі жалпы сервис қызмет көрсету мамандықтарын дайындаймыз. 2015 жылдан бері үзбей қатысып келе жатқан колледждердің біріміз. Одан республикалық деңгейден бастап, халықаралық деңгейге, одан әрі әлемдік деңгейге дейін жетіп, әлемдік чемпионаттарда өздерінің кәсіби шеберліктерін көрсетті. Оған мысал бізде жататын кондитер ісі бойынша әлемдік деңгейдегі Казан қаласында өткен алаңдарда, сонымен бірге наубайшы ісі бойынша, аспаз ісі бойынша Будапешт қаласында Венгрияда, WorldSkills, сонымен бірге Абу-Дабиде өткен, Ресей қалаларында өткен барлық чемпионаттарда Маңғыстау колледжінің қатысушылары өздерінің шеберліктерін көрсетіп, халықаралық деңгейдегі сертификаттарға ие болған. Бұл біздің үлкен жетістіктеріміз. Сол үшін де осы конкурстың біздің Маңғыстау облысында өтіп жатқанына үлкен қуанышпен атап өтуге болады. Біз осы WorldSkills аясында көптеген шетелдік программалар мен әртүрлі шеберлік сабақтарын тағылымдамадан өтіп Баршаңызды республикалық байқаудың ашылуымен құттықтап, қатысушыларға сәттілік тілей отырып, алға қойған мақсаттары мен міндеттеріне қол жеткізіп, жаңа кәсіби белестерді бағындыруына тілектеспіз. Удачи, успеха и благополучия. До новых встреч, дорогие друзья!